Бүгін депутат кейпінде емес, қазір мен мүлде басқа формада көріп тұрмын, басқа кейіпте деп айтуға да болатын шығар. Бұл жерге келіп тұруымыздың да өзіндік мәнісі бар. Дайвинг сіз үшін? Бұл енді дайвингті спорт деп айтады. Мен енді спорт деп есептемеймін. Өзіме бір аралдың сырдың бойында өскесін, судың проблемасы маған өте жақын. Сол себептен маған зерттеу мәселесіне өте қажет деп санаймын. Мұнайды зерттеуге, мысалы, суды зерттеуге қарағанда 40 есе ақшаны көп жұмсайды. Болашақты ойлайтын болсақ, судың мәселесін қарауымыз керек. Жаздай мен өзім зерттеу жұмыстарға осы дайвинг арқылы, жалпы облыстарға бару арқылы экологиялық проблеманы зерттеуге арнаймын осы уақытта. Сол себептен маған бұл спорт емес. Қалай екен судың астын? Табиғатты көрген жақсы, бірақ ішіндегі қоқысты көргенде адам әрине ренжиді. Сізге сәлем демей бір жерді. Қалай істеймін? Бұл табиғатқа өзін жіберейік қайта. Жарайды. Алтын балықтарды кездестірген жоқсыз? Алтын балыққа сенетін уақыттан кеттік. Барлығы жамандықты жасайтын адамдар, жақсылықты жасайтын сол адам ба? Бүгінгі суға қатысты көп проблемалар сол адам өз қолымен жасалған нәрсе ғой. Ішіндегі проблеманы өз көзімен көрмесең қалай болады? Сондықтан да су астына түсуге бел байлап. Су астына да көру керек. Сіздердің отыратын жерлеріңізде жайлы, жалпы барлық жағдайларыңыз жасалынған, е? Ал кез келген бір мәселені көтерер кезде, депутаттық сауал жолдайтын кезде, осы мәселені, проблеманы көзімен көріп, жүрекпен сезініп, барлығы үйтіп істей алмайды ау деймін шамасы. Жоқ, енді 3 айда бір рет біз ауылға барамыз. Ауылға барғанда елді аралаймыз, ауыл шаруашылық адамдармен кездесеміз. Балықшылармен бірге балық аулаймыз, мысалы суға барамыз. Сол себептен өз көзімен көрген проблема басқаша болып көрінеді. Кабинеттен барлығы бірдей, мысалы тек қана ресми түрге берген ақпаратқа сенетін болсақ, әрине кейбір кезде шешім қабылдаған өте қиын. Өзім мамандығым математик, сондықтан фактыға сенемін. Былай қараған кезде тап-таза мөлдір су, е? Бірақ енді лайлана бастаған. Біз оның ішкі әлемін көріп тұрған жоқпыз. Сіз барып келдіңіз. Егер осы сумен салыстыратын болсақ, сыртыңыз бүтін, ішіңіз түтін адамдар қатарына жатасыз ба сіз? Ішкі дүниең сыртқы дүниеңмен дұрыс болмаса, оны мүмкін қасындағы бір чиновниктерді немесе бір қатысты әріптестеріңді ма, саясаткерлерді ма басқаша көрсетіп айтуға жеткізуге болады. Ал халықты алдау қиын. Халықта көріп отырған, мысалы, кім не айтып отқан, не жазып отқан. Біз мысалы кабинетте отырғанымыз бір ауылға барып кездескенде, ол жерде ешкім саясатқа салмайды, тоқетердің бетіңе бірақ айтады. Не қарап отырсыңдар деп айтады. Не ақ көтермейсіңдер, неге айтпайсыңдар? Біз осындай болып жатыр. Аяқта өтірік ақпар беріп жатыр. Сіздер осыны қарап айтқандарыңды басқаша болар ма деген кезде, мысалы, кейбір кезде кіріп кететін жер таба алмайсың. Сол себептен біз екі түрлі болмауымыз керек. Негізі көрдік, сіз тәуекелшіл азамат екенсіз. Күннің суығына қарамай, мынау арқадағы 26-23 келі салмақты көтеріп суға қойып кеттіңіз, және бірден. Тәуекелшіл азаматсыз, е? Әлде мен қателесіп тұрмын ба? Тәуекелшіл болу керек шығар, кез келген адам бір мақсатқа жету үшін, ол депутаттықта емес, жалпы өмірде. Тәуекелшілік деген қорықпау деген мағынада емес. Мен ойымша, әр нәрсенің қаншалықты қауіпі бар екенін біліп, және алдына қойған мақсатқа қаншалықты жетер алатынын білуің керек қой. Ол мақсат қойып жете алмағаннан кейін тағы болмайды. Дегенмен де тәуекелшілік деген шамалды бірақ батылдық болғанда дұрыс сияқты. Иә. Екеуіңіз де математиксіздер, е? Енді есеп-қисапқа жақын жүрген жандардың өмірі де есепке толы деп айтады ғой. Әр қадамдарын есеппен жасайды деп. Сіздерде қалай бұл жағы? Қиын емес пе? Жалпы екі адам бір бағытта, бір деңгейде ойланғаны, түсінгені өмірді дұрыс. 20 жылдан асты бірге тұрғанымызға, бірақ бір-бірімізді түсінуіміз оңай. Басында отбасын құрған кезде есеп болған жоқ қой ешқандай? Ол жағына есеп болған жоқ. Қай жылдары бірге бас қосыңыздар, қалай таныстыңыздар? Біз 86 жылы мен әскерден келген кезде Ардақ бірге біз Казгуда матфак бірге оқыдық, математик факультетінде. Сол кезде мен тек қана армиядан бірінші келіп, деканатқа кіріп, документін тапсыруға келген кезде Ардақ приемныйда сол кезде жазда жұмыс істеп отыр екен. Практика есебінде. Ардақ сол кезде Томск университетін мен
казгуге ауысып отыр екен. Мен армиядан келдім сөйтіп. Сол жерде бірінші рет көргеннен сол махаббат болды. Соны әлі жалғасып келе жатырмын. Сол жерде дәл осындай отырысымен отырған. Өзгерген жоқ па содан бері? Өзгерген жоқ. Сол күйінше. Мен арқамда шығар. Осындай жарды таңдауда қандай критериялар болады? Бірінші ақылдылық, екіншісі жақсы тәрбие болу керек, үшіншісі сұлулық болу керек. Осы үшеуі бірден келсе жақсы. Осындай критерийді мен мысалы өз балама айтамын. Сондай айтқан кезде бірінші Көзеғұлдым Ардақты елестетемін. Сабақты да кезінде менен жақсы оқыған, университетте жүргенде көшіреміз деп жүріп, көп сөйтіп Ардақ көп көмектеседі маған. Бала тәрбиесінде кім қатал, кім жұмсақ? Бала тәрбиесінің идеологиясын мен өзім белгілеймін, бірақ бұл саясатты Ардақ арқылы жүргіземін. Қазіргі уақытта мысалы баламызбен, қызымызбен тікелей жақын араласатын, барлық құпияларын білетін, барлығымен ашық ақылдасатын Ардақ. Дәл солай қастарына жүргеннен кейін дос болып жүретін де Ардақ, сосын ренжітетін де Ардақ. Ардақ енді қазір әке-шешеңізді бағып қағып отыр, е? Бала тәрбиесіне осы кісі қарайды. Жұмысты да қойды дедіңіз, е? Бұл ерлік. Ал сіз Ардақ үшін қандай ерлік жасауға барсыз? Мен Ардақ үшін қайдам, енді барлық істеген тіршілігім барлығы Ардақ үшін деп ойлаймын. Енді осы уақытқа дейін Ардақ екеуміз бір-бірімізді жақсы көріміз, меніңше осы ер адамға байланысты ғой деп ойлаймын. Бұл ерлік деп айтып отырсыз ба? Ерлік емес, бұл үлкен мақсаттың бірі. Енді біз қазақшылық деп айтамыз, қазақшылығымыз да бар. Қызылорда облысында тұрғаннан кейін Ардақ келін болып үлкен кісілерге қастарына қарап отыр, ол бар. Бірақ бүгінгі өмірге сәйкес, мысалы, өмір түсініп, Ардақ бизнесқа араласатын, үйдің бүкіл тіршілігін, мысалы, үйде, мен мысалы машина айдамаймын, Ардақ айдайды. Үйдің бүрлік, жаңағы ремонтын, немесе тіршілігін барлық. Мен түсінімше барлығы Ардақтың ойынында. Мысалы, мен мына жағын алып жүремін, екеуміз келісеміз. Ұлыңыз бен қызыңызға тоқталыңызшы, қазір олар қай салада? Мен енді қызымыз болашақ журналист.